2008 жылы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасы бойынша зияткерлік мектептерін құру жөндегі жоба іске қосылды. Бүгінде 3-ші мегаполисте Нұрсұлтан Назарбаев атындағы 2 зияткерлік мектебі жұмыс істейді. Мереке қарсаңында елбасы есімі берілген дарынды балалар тұңғыш президентке тарту жасады. Қанат қаққан өркениет өрне. Біз боламыз еркін елдің ертеңі. Биология бағытындағы Нұрсұлтан Назарбаев атындағы зияткерлік мектебінің оқушыларынан құралған хор тобы тұңғыш президент күніне орай елбасы мектебі әнін дайындаған. Тәлімгерлер бұл әнді Түркістанда өтетін мерекелік шарада да орындайтын болады. Жалпы елдің іргетасын қалаған тұлғаларды ардақтау, олардың билікке келген күнін ұлттық мейрам ретінде атап өту, өркениетті елдердегі дәстүрге айналған дейді оқушылар. Сөздерінше жыл сайын бұл мерекеге орай білім ордасында ашық сабақтар мен мәдени іс-шаралар жиі ұйымдастырылады. Жалпы біздің мектеп осы тұңғыш елбасымыздың атына аталған болғандықтан бізде жалпы әр мереке сайын осы елбасымызды, осы елбасымыз туралы ашық сабақ өтеді деп айтсам артық айтпаған боламын. Және де әсіресе қазіргі әлемде Қазақстан тарихы пәнінен осы біздің жаңағыдай проектілік жұмысымызда осы елбасымыздың еңбектерін қарастырамыз. Мысалға оның ішінде өзім оқыған елбасымыздың ғасырлар толғысында, тарих толқынындасында кітаптарын білемін. Оның ішінде жалпы елдің, менің ойымша сол кітап арқылы біз елдің жалпы көзін ашуға, тарихқа деген құлшынысын арттыруға арнап жазылған кітаптар деп ойлаймын. Озық ойлы өз қатарларынан білімділігімен дараланып, жүйрік атанған үздік шәкірттер зияткерлік мектептің басты кредосының бірі. Диана Ерланқызы елбасының 2018 жылы жариялаған мақаласында көрсеткен жеті тұғырдың біріне орай арнайы жобаны қолға алған. Ұлттық құндылықты дәріптейтін жоба аясында тәлімгер қазақтың қару жарағын тарих пәні барысында қолдан жасаған. Менің жобамның тақырыбы ол ұлы даланың жеті қыры көшпенділер қару жарағы. 2017 жылы қараша айында елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ұлы даланың жеті қыры атты мақаласы жарық көрген болатын. Бұл мақала қоғамда тек қана қызу талқылға түсіп қана қоймай, көпшіліктің төл тарихымызға деген қызығушылығын арттырғаны анық. Соның ішінде бізді ерекше қызықтырғаны қазақ қару жарағы. Және де мен өз жобамда қазақ қару жарақтарының макеттерін жасауды да ұйғарған болатынмын. Ең алдымен біз қалқан және де қорамсатты мектеп үйірмесінде өзіміз былғары және ағаштан қолдан жасадық. Ал қалған қазақ садағын және де қазақ қылышын біз арнайы тапсырыспен осы жобамызға жасатқан болатынбыз. Және де жобаның басты мақсатына тоқталатын болсам, ол ғасырдан ғасырға жалғасып келе жатқан жауынгерлік тарихымыздың негізін құрайтын қару-жарақтардың жерімізді қорғап қалудағы маңызын көрсету және де оны қолдану ерекшеліктерін насихаттау болып табылады. Мәди Бисенов Назарбаев зияткерлік мектебінің тарих пәнінің мұғалімі. Мереке қарсаңында елін сүйген елбасы тақырыбында арнайы ашық сабақты өткізуді қолға алыпты. Сөзінше, ұстаз тәлімгерлерге тұңғыш президенттің балалық шағынан бастап, оның елге сіңірген еңбегі туралы әр дәрісінде айтып отырады. Тарихшы, тәуелсіз Қазақ елінің тарих беттері, жаңа оқиғалармен толығуы, тікелей ұлт көшбасшысының еңбегінің жемісі деп біледі. Оқу бағдарламамыз бойынша да оның бәрі қарастырылған. Жалпы осы тәуелсіздік жылдарындағы біздің ең бірінші, біздің жалпы осы тәуелсіз ел екенімізді сезінуіміздің өзі 91 жылы осы 1 желтоқсанда өткен бүкіл халықтық президенттік сайлау болатын. Яғни біз осы Қазақстан халқы сол кездегі бүкіл осы 98.8% дауыспен елбасымызды, қазір біздің тұңғыш президентімізді Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевты сайлаған болатынбыз. Сол кезде біз өз басшымызды өзіміз
сайлаған кезде біз шын мәндегі, яғни өз мемлекет ішіндегі өз проблема шешілатын ел екенімізді дәлелдедік. Содан арғырай жалпы осы 30 жыл тәуелсіз күнішіне біздің жалпы ел болып тұруымыздың өзі ол өте бір үлкен сындарлы, өте көп қиындықтарға толы, былайша айтқанда оңай жылдар болған жоқ. Біз соны барынша оқушыларға жеткізуге тырысамыз. Яғни сол кезде қалыптасқан жағдай, біз ең бірінші тәуелсіздікті алғаннан кейінгі жағы түрлі экономикалық байланыстардың үзілуіне байланысты мемлекетіміздің басынан өткерген қиын экономикалық қиыншылықтардың барлығын қазіргі жастарға жеткізуге тырысамыз. Яғни бұның бәрі бүгінгі біздің жетістік ол бір күнде болған жоқ, ол кәдімгі осы 30 жылдың ішіндегі қыруар еңбектің арқасында болған, соны айтып жеткіземіз. Яғни кезінде біз енді қиыншылықты айтқанымыз дұрыс па, бұрыс па, мен білмеймін, бірақ біз оны айтуға тырысамыз. Себебі мынау 90-шы жылдарда болған біздің елімізде қарапайым мәселе электр жарығын жағатын, газымыздың үйді жылытатын жағы, жылу жүйелерінің жұмыс істемеуінің өзінде, яғни өркениеттіліктің ең қарапайым түрлерінің өзінде бізге қол жеткізу бізге үлкен бақыт болды. Біз соны басымыздан кешірдік, құдайға шүкір, бірақ біз сол кезеңнің бәрінен өтіп, қазір бүгінгі осы елу елдің қатарына келетін бүгінгі біздің елімізді жасап отқанымызға біз үлкен мақтаныш етеміз.